إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه برشا غلمنرنا يقطن برقلب بزنا وزنن إيجشيغ بولمغان سيخر متلرندا كينكين نغمتلرندا يشتوش بردان بر رب بز بردان بر خط إله بز الله تعالى من شكرلر بز Барша мақтауа алуғлауларыбыз болсын. Жерлерге де көклерге де Аллах Тағаланың рахметі болып келген. Біздің үшін ең қадірлі, ең сүйікті Аллахының махлуғы болған сүйікті пайғамбарымызға көңіл түрлерімізден шыққан дұғаларымыз Аллах Тағаланың сәлемі һәм салауаты болсын. Әзіз қардашларым, еңілік өзімне аңнарысың сізне тақвалыққа шақырам. Әй мүминнәр, Аллаһы Тағалаға тақва болыңыз. Аллаһының әмірлерін үтегіз. Оның тыйғандарынан ирақ тұрығыз. Аллахының әмірін өтеп, тыйғанынан тыйылып, өз-өзігізіні Аллахының ашуынан, һәм ғазабынан сақлағыз. Әзіз қардашларым, біз сізнің білен Аллах Тағаланың шексіз ниғметлерінде, ұшы қырайы көрілмеген хайырлылықларында яшейбіз. Әлхамдулилла көкләрібізден яңғырлар яуып тұра. Ағашларыбыз өз жемішлерін бере. Жерлеріміз яшіллікке көмілі. Әмі бәндегіне хаман рахметсіз яшауын дауам ете. Раббысының аңа болған көп нығметлерін білмей, көрмей, һәм ешітмей. Нығмет күн сайын келіп тұрғаш, әдем баласы ол нығметке еліше, һәм ол шулай болырға тиеш деп ойлай. Ир күн сайын ерте білен тұрып ішке кете, Кешін оқшасын, ризығын алып қайта. Хатын күн сайын ашарға пішіріп тұра, киімлерін юа. Шулай етіп, хатын да ерінің ішләуіне, оқша алып қайтуына еләше. Әкірінгіне рахметін әйтмей башлай. Шулай тиеш деп қарай башлай. Ерді, ерті білен тұрды, көлмек шиста, шалбар өтекланған, ұйық баш наские орынында, ол шулай боларға деп қарай. Шулай тиеш деп қарай, һәм хатынына Мұның үшін рахметлі болырға ашықмай. Ләкін Алла сақласын, гіл ішләп тұрған ер бір күнді ақшасын ап қайтмаса, ол ерден де яман, ол ерден де жүнсіз кіші йоқ. Алла сақласын, күн сайын юып, жекштіріп тұрған хатын бір күнді аның киімін юмаса, аңа өзінің қызметін көрсетмесе, ол хатыннан да нашар кіші қалмай. Міне біз шундай кішілер жемағат. Біз иелешеміз, һәм біз шулай тиеш деп қарайбыз. Һәм Аллаһы Тәғаланың бізге болған ниғметләре дә гел күн сайын келіп тұрғаш, біз шулай тиеш деп маңа рахмет әйтергә дә онытабыз. Кімнәр бала үстерә, олай берне белә. Қай вақыт бала ойыншыққа иелешіп китә дә, ул ойыншықтан туя, һәм ул ойыншық шунда ята. Ул яңаларын сорай. Қай бер хикмәтле әниләр Баланың туйған ойыншығын шкаф астына яшырып қоялар. Бір атнаға, бір айға. Аннарысын яңадан шығарып балаға көрсетәләр. Һәм бала мұны яңа ойыншық көрген кебек қызығып, аның ниғметін аңлап, ол шының білән ойни башлай. Аллаһы Тәғәлә дә менә біз сауи балаларны иелешіп китә торған, рәхмәт әйтергә оныта торған бәндәләрен Аллаһ Тәғәлә қай вақыт шулай тәрбиялый. Гіл-гіл беріп тұрған ниғметлеріні біраз ғына ябып қоя. Біраз ғына бермей тұра. Қызғанғанға түгел. Йоқ, бізді тәрбиелеу үшін. Күн сайын сәлеметлік келе, сәлеметлікнің қадірі біте. Біз аңа шүкір етмейбіз. Шоңа көр Аллах Тағала біраз ғына сәлеметлігі бізді кесіп қоя. Бір мәліні тішін сызлап жіберді. Түні бойы ұйқым кетті. Тұрмышының ямы бітті. Нешлейсің? Ерте білен тұрып, табипқа шаласың. Ақша да жалқы түгіл. Әйе. Чүнки Аллах Тәғәлә мұшай тәрбиелей бізіне. Аяқ қолларын қызмет ете, қадірін білмейбіз. Бір мәліні тізлерің сызлай башлады. Бір мәліні белің бүгілмей башлады. Шындық нәрсе, аның қиметін, аның қадірін біле башлайбыз. Мұна шулай тұрып жемағат,
изге Рамазан ойы да, ол тәрбия ойы. Аллахы тағалы бізге күні-түні беріп тұрған халал ризықларының ишіклерін Рамазанның күндізінде ябып тұра. Ұзаққа түгіл, күндізге гіне, бір айға да түгіл, бір атнаға да түгіл. 17-18-19 сағатке гіне аңса да бізге шу қадар ұзақ, шу қадар өтмес кібік тыйыла. Лекен, мына шушы 17-18-19 сағат халал ипи, шиста су ишіклері ябылып тұрғаннан соң, Аллахы тағала қияш байығаш шул ишіклеріні кері оша. Хам біздің ауызыбызға бір жеміш кіргеш, біздің ауызыбызға бір ютым шиста су кіргеш, біз шуңа қуана башлаймыз. Біз шуңа шатлана башлаймыз. Хам бик көп ораза тұтушылардан ишеттем, өзім де шуны кілейтем. Иң тәмлісі, мына шушы шиста судан да тәмлісі юқ екен деп шатланып қоябыз. Аның оразадан соң хлоркасы да сезілмей. Әлхамдулилла. Әй, шул қадар бізге мына шушы Рамазан оразасы да бізге болған нигметлерінің қадірін білерге үйретті. Әбет жамағат, біз бүгін ашлық уақытында яшамаймыз. Әй, бар қаядыр Африка елдерінде ашлық кешіруші халықлар, әмма лекин бүгін біз яшаған жерлікте мұллық, туқлық жамағат хам ризықларының, ішкен суларыбызның қадірлерін білмейбіз. Қарағыз, көп мә ризық қадірсізленіп ята. Көп мә нигмет исраф кете. Ифтар мәжлісінде жамағат міне, әлхамдулилла, шушында табыннар артына жиылабыз. Күн сайын Алланың рахметі яусын қардашларыбызға хар күнні сатып алалар. Бір ифтарға 500-ләп кіші жиылабыз. Қайбір күнні тағында артып кетебіз, шулай бет. Мына шушы ифтар табынындағы ризықларға көз салығыз. Хәм өзіңізге сұрау берегіз. Мына шушы ризықлар сіздің табыныңызға келсін үшін нинди юллар аша өткеннәр. Нинди ирақ юллар. Біз бет ол ризықның кибіт білән екі орасын ғана білебіз. Өзіміздің кішкіргенін ғана білебіз. Ол кибітке қадар. Қоя ол шуша ризық әзірлене тұрған, түрлі тұрған, матурлана тұрған жерге қадар көп мы юллар аша өткен. Міне бұл турда ойлағаныңыз бар ма? Аллах тағала Құран-ы Кәрімде бізге шушы нәрселер турында ойландырға шақыра. فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ إِلَى طَعَامِهِ Аллах тағала Құран-ы Кәрімде айта, қорасын әлі дей, бәнде өзінің ашаған ризығына дей. И пусть посмотрит человек на свое пропитание дей. Қорасын әлі дей. Қорасын әлі дей. Әнне сабабна лма асаббе. Шушы ризық аның табынына келсін үшін ол нинди юллар аша өткен. Аллах тағала айта, мына шушы сізнің ашаған ипилерігіз, мына шушы сізнің қияр, помидор, башқа яшылша, жилек жемішлерігіз, сізнің табыныңызға келсін үшін, Аллах тағала айта, әнне сабабна лма асаббе. Біз көклерден сізге мол итіп яңғырлар яудырабыз дей. Аллах тағала яңғырлар яудыра. Аллах тағала шушы яңғырларны бұлытлар ішіне жия, мінглеген-мінглеген тонны суларны Аллах тағала жил жіберіп, өзі тілеген жерлерге кетіріп, міне мында яумай, а міне мында яуа. Аллах тағала яңғырлар яудыра. Сумма шақақнал арда шаққа. Сұңынан шушы яңғыр сулары жер қойынына өтіп, Аллах тағала айтты, жерні ярабыз дей. Яғни, ашып жіберебіз дей жерлеріні дей. Фәмбетна фиха хаббе. Хәм мына шушы яңғыр сулары жерлеріні ашқаннан соң, біз сізге шушыннан өсімліклер шығарабыз дей. Аллах тағала бізге айтты, біз өстіре, ва айнаба, ва қадба. Біз сізге езім виноградлар өстіребіз дей. Сізге малларыңызға ашату үшін өләндер беребіз дей. Ва зайтунан ва нахла. Алифка, зайтун жемішлері беребіз дей, пальма ағашлары беребіз дей. Хәм Аллах тағала шулай тұрып бізге бүтінісін қабатлап шыққаш, ақырдан айта, мәтәәлләкум вәлі әнғамикум дей. Хәм мына шушы біздің шәйткенде кругаворот воды в природе деп айта, біздің әрі мәктепте үйреттілер. Шулай бит, шушы яңғырлар яуа, жиллер, шушы басымнар өзгәрі, шушы жер қойынына сулар кіріп, шымнан яшілшелер шыға, жеміш шыға, бүтінісі шыға. Не үшін? Аллах тағала айта, мәтәәлләкум, сіз ашасын үшін дей. Міне сіз отырып, мына шушы ифтар табындарына, башқа табындарға отырып ашасын үшін дей. Міне шуңа көрі жәмәғат, ипиге қарағаш та біз білеміз, кибіт білен екі жолына. Чөнки 30 сум төлеп, біз аны кибіттен алып қайттық.
Әмі кейбітке қадар ол ұн болған, ол ұн болғаншы біртік болған, ол біртік болғаншы көп мүйіллар өткен, біз бет бұларын ойламайбыз. Біз бұларын ойламайбыз. Бүгін қатта көп кіне балалардан епей қоя өсе дейсен, оларын білмейлер. Яры ауыл баласы лекігі білейінді. Басуда көрген, бұдайыны көрген, арпасын көрген, арашын көрген. Бүгін көп баладан сұрасаң, епей қоян шыға деп, оланы білмей. Оланы білмей. Яры енді емірқаны тауықтан шыққанын білселер. Бәқітліден шыға деп айтмаселер. Нашуа көрі жемағат, Аллаху тағала айтты, ошаған ризықларыңызға қорағыз дей. Нинди юллар, нинди аралар олар оша өткен. Хам жемағат ризық қана түгел. Хатта біз қадірсізлеп тұрған ғадигіне суларда. Не қадар затлы. Мен үшін мен бүгін су торында селем. Мына жемағат тәмлеп сулар ішіп келген болсағыз бүгін, сіз бұл қадар тыңламас едіңіз мұны. Лекен ауызларыңыз кибе оразады, альхамдулилля. Мен шуңа көрә, әлі бүгін күні үсі болмады. Күні үсі болса, бұл вағастағым да тәмдірек болар еді. Шуңа көрә жемағат, мен бұл вағазымны оразаға мақсус қалдырдым. Суның біраз ғана қадірі болған уақытта сілерге болдым. Әйе жемағат, су, кім сусыз яшиялы? Су бүгін яшайышының негізі болып тұра. Судан башқа бір кіші, бір хайван, бір өсімлік яшай алмайды. Мына жемағат, Алла тағала бізге нефт шығарды. Газ бере, башқаларын бере. Әкірін ғана шушы нефттен яғулық ясарға үйрендік, бензин, солярка ясарға үйрендік, мінгілеген, миллионлаған машина шуны файдалана. Лекін жемағат, ол да бәлкі зақтырмаз. Чүнкі қазір яңа яғулықтар шығаралар, яңа ғарушилар шығаралар, биотопливо деп айталар. Анда Кореяда, Японда, мына водородқа біз сізін отыртамыз дейлер. Японнар қазір бензинні әзірек ошасын үшін түбеге батарейкалар тізәлер. Шолай бет, солнечный батарейкалар. Нешік тәу болса, бензиннен башқасынан кетірге. Бәлкі бір заман бензині де қалмаз. Керек болмаз. Башқай бірлер табыр, лекен суға алмаш табып болмай. Су қар уақыт болған. Қар уақыт қалаша, қам сусыз бір қашанда яшап болмай яшақ. Шуңа көрі Аллах субханаху ва тағала Құран-ы Кәрімде Тәбәрәк сүрәсінің ең ақыр аятында айта: "Қул әйтті кішілерге, әй, мен де айтам жемағат, өзіме хам сізге: Әрәйтум ин асбаха мауукум гауран, фаман яатикум бимаин магинди?" Әйтті. Сіз неше ойлайсыз дей? Әгер де сіздің жер астынан шыққан, сіз іше тұрған суларыңыз яңадан жер астына түшіп кетсе дей, юқ болса дей, Аллах сізге шушылай беріп шыққан суларыңызны алса дей, кім сізге шиста сулар біле келер дей? Қоян алыр біз су. Әгер де Аллах тағала бізді шушы сулардан мәхрум етсе, шоған көрі жемағат, Аллахының алуқ ниғметі ол біздің үшін су. Ниғмет келе, Аллах тағала суларыны индіре, ағыза, қарағыз система водоснабжение. Ол бет водоканалына қығына түгел, сіз табиғатта қарағыз. Неше кетіп Аллах тағала деңгіз океанларына берді, елғаларын ағызды. Ол елғаларға шишмәлер шыға, шишмәлер кішкіне инішлер ясы, инішлер зұррақ елғаларға, кішкіне елғалар зұр елғаларға шулайттырып, дүния бұйлап Аллахының сулары ері. Аллах тағала Құран-ы Кәрімде айта: "Афараайтум аль-маа-аллази ташрабун?" Әлі көрмейсіз мүсіз дей, өзіңіздің ішкен суларыңызны дей. Қарағыз әлі ішкен суларыңызға дей. Әәнтум әнзәлтумуху минәл музни әм нәхнул мунзилун? Сіз мәні бұлыттан шырдығыз? Сіз мә ол суларыны көктен еңдірдіңіз? Қойсығыз? Ол суларыны көктен еңдірді. Әлі біз еңдірушілер мі дей? Кім көктен яңғыр яудыра? Йоқ жемағат. Аллах тағала яудыр, аннан башқа бір кім яудыра алмай. Лау нашау жаалнаху ужаджан фалаула ташкурун. Әгер біз тілесек дей, іше тұрған суларыңыз ащы болар дей. Тәмсіз болар дей. Не үшін сіз шүкір етмейсіз дей. Аллах тағала айтады, неге рахмет етмейсіз дей? Нәшуші тәмді суларыңыз үшін. Нендейдір баллы сулар, шербетлер, шараплар түгел. Мұнда сөз бара ғади су турында. Бір сахабалар, табиғиндар заманында бір ғалимге бір кіші келе. Хәм айта, мына менің достым бар дей, көршім бар дей, ол фәлудәш ашамайды. Фәлудәш ол енді ғарәпләрде көресің баллы бір ризық болған енді, баллы тәмлі ризық болған. Ашамайды. Әнеге ашамай оланы деп сұрай бұл ғалим. Ауыл дей, мен бұл баллы ризық ашасам дей, мен аның хақын түлі бітіре алмасымын Аллахқа деп қорқа дей. Яғни шүкір етіп бітіре алмасымын деп қорқа дей. Шұннан соң бойта, сенің ол көршің ақымақ дей.
ақылсыз ол дейді. Чүнкі ол шистасуының да Аллахыға құқын төлеп тұра алмайды. Шакура жамағат, бізге шот келе сулар үшін төлерге. Әй, ләкин ол шот кіші қызметіне ғана келе. Аллахның кіші мында юк кірмеген. Біз базарға шығып бал сатабыз. Ләкин ол бал бәйесі түгілмей, жамағат. Умарта қыртлары миллионлаған километр бізге шуларыны жиып, шуларыны тутырып, әзірлеп берген мұның бәйесі юк бей. Ансын Аллах бит бізге жібермей бәйесін. Мұнда умарташының қызметі ғана ол. Шаңқыр ол бал бәйесі түгел. Ипи бәйесі түгел ол жамағат. Ол шушы ипи пішірушінің, ипи сатушының үліші ғынан да. Ол итмек бәйесі түгел. Бұларының бәйелерін бәйе бітірлік түгел. Нашуан көрі жамағат, неғмет келе, әммә шүкір еті ел. Аллах яудыра, әммә шүкір етмейбіз. Мәне біз ауыл қожалығын көтерегіз дейбіз. Президентіміз айты, ауыл қожалығын көтерегі дейбіз. Шулай бет, сводқы тұтырабыз. Әйе, районлар бойынша текшіру бара. Аллахы тағалі районға яңғыр жібере. Шыбырдап яңғыр яуа. Әлхамдүлілі, бүтінісі ше, игіннер ше, басулар су ше. Управление сельского хозяйства отчет яза. Бізде яңғыр яумады дей. Чүнкі субсидия керек хокіметтен. Айы. Страховка келе, яңғыр яумаға. Еші енді, Аллах тағалі мінләген тонны, миллионлаған тонны суларыны фураларға тұтырып, жибәрі шушы районға су, барығыз, барығыз дей. Олар келіп яуа, бүтін суын алалар да, бұлар язалар. Юк, Аллахы тағалі бізге су бермеді. Фәлән фәлән өш деп отчет язалар. Мына бұл күфірлік түгіл мысақ енді. Аллахтан келе, біз айтады, юк, келмеді. Аллах сен көз берген, сен айтасың, юк, бермеді. Аллах аяқлы қолы еткен, юк, бермеді. Мына шуан көрі жамағат, ойланыр нәрселер көп мында. Аллахы тағалеге шүкір етуге керек. Һәм мына су адам баласының тұрмышында иң қымбатлы, иң керекті нәрсе болу себепті хайыр садақа да су рәуішінде ең сауаплы болды. Бигірек те сүйікті пайғамбарымыз шүлде яшады. Ол кішілердің тұрмышын, ол кішілердің интіккенін көрді. Шуға көрі көп хадисләр су садақасы турында келе. Чүнки сусыз бір кімде яшай алмай жамағат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахих хадисте келе айтты. Кімде кім қиы қазыса, чүнки ілкігі уақытта қиы болған. Һәм ул қиыдан нинди генә жаниясы ишсә дә, кеше генә түгел, мусылман гына түгел. Хәтта җиннәр ишсә дә дип пәйгамбәрем санап китә. Кешеләр ишсә дә, хәтта кошлар ишсә дә, кошлар ишсә дә, Аллаһ ул ишенең кыямат көнендә әҗрен бирер дип. Син казыган қиыдан бер кош килеп су ишсә дә, сиңа моның әҗре була, иншалла. Шуңа күрә сахабалар, пайғамбарыбызның шушы нәсихатлары белән илхамланып, химмәтләнеп, алар қиылар қазыдылар. Қарағыз халифалар, дүрт туғры халифа болсын, аннан соң келген халифалар болсын ба? Бу ауылда, тиге ауылда қиылар қазыдылар, сулар китерттілер. Не үшін? Чүнки алар су садақасының әжірін білділер. Һәм шуларның иң зурысының бірсін генә китересің килә. Рум қиысы турында. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям Мәдинәгә килгәч, Мәдинәдә сулар юк иде. Ягъни күп кенә қиыларның сулары ишергә яраксыз иде. Гомумән пәйгамбәрбез килгәнче Мәдинәдә бәрәкәт юк иде. Бәрәкәт юк иде. Пәйгамбәрбезнең догасы килгәнче. Шуңа күрә Рум кыйысы булды. Чиста сулы, зур кыйы булды. Әмма ләкин Рум кыйысының суы бик кыйммәтле. Бер савыт суга күпмедер дәрәҗәдә бер савыт ризык алды хуҗасы. Ул частный, безнең әйткәндә, частный собственность ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күрде, кешеләр суга тилмирә, һәм бүтән кешенең дә юк, ризык тутырып килергә ул суны алырга мөмкинлеге. Интегә китте пәйгамбәрбез су хуҗасына. Кая, собственник. Әйе, килде дә әйтте. Әй фулан диде. Менә бу кыйыны миңа бир диде. Моның өчен Аллаһ сиңа җәннәт бирә диде. Бу кыйыны сат миңа, җәннәт бәясенә диде. Син җәннәттә булачаксың диде. Бұл имам Термизи риуаятында келе. Шуннан соң бұл кіші айтты, менім дейді, ғайламның бүтән бір кірімі де юқ дейді. Шушы қиыдан башқа, мен шушы қиы суын сатам, шуның біле яшейін балаларым, бүтінесі шуның білен ашылар дейді. Ризалашмады, жәннет бәйесіне қиыны сатмады. Лекен бұл сөзіне кім ешітті? Осман ибн Ғаффан ешітті. Осман ибн Ғаффан бір қопшық, күміш ақша тиіп, 35 мың монета
серебряный. 35 мың дәне штук. Копшык белән алып килеп, аның каршына куйды. Кыйыны миңа сат диде. Дегенең ондай акча күргәне юк. Ул акчаны алды, кыйыны Усманга бирде. Һәм Усман чапты кем артыннан? Пәйгамбәрбез артыннан. Килде дә әйтте: "Я Расулалла, ә миңа да ул кыйыны шул бәядән аласыңмы?" ди. "Мин сиңа ул кыйыны сатсам, шул җәннәт бәясен бирәсеңме?" "Бирәм" диде. "Я Расулалла, ал кыйыны" диде. Бүләк итте. Ягъни кешеләргә бушлай суын бирергә мөмкинлек ачты. Вакыфка әйләнде. Ни карагыз, ничек итеп су белән җәннәтне Усман ибн Аффан сатып алды. Хәтта әйтәләр бит, Усман җәннәтне исән вакытта 2 тапкыр сатып алды ди. Һәм җәмәгать тагын бер генә мисал китерәсем килә, бу инде безнең бу бер хатын-кыз мисалы. Әй, хатыннар ишетсәләр сөенерләр инде, ләкин бу бик күп ирләргә үрнәк. Менә Ислам дөньясында, ислам тарихында Зүбәйдә кыйлары дигән әйбер бар. Зүбәйдә кыйлары. Бу Зүбәйдә ул Харун ар-Рашидның хатыны. Харун ар-Рашид багдадский эмир, әмир Багдады, ул инде халиф була 800-нче елларны. 800-нче елларны ул Хиҗри белән 186-нче елларда була бу хәл. Зүбәйдә шуша әмирнең хатыны хаҗга китә. Хаҗга китә Багдадтан Мәккәгә. Һәм ул шушы юлда котышкыч нәрсәләр күрә. Хаҗилар хаҗга барганда үлеп калалар. Атларын, дияләрен ашатырга урыннары юк. Гостиницалар туктап йокларга урыннары юк. Ишергә сулар юк, ашарга ризыклар юк. Ул хәзер генә бөтен мөмкинлек бар. Ничек барсаң да бөтен ризыгы да, яшәргә урыны да бөтенәй берсе бар. Берәй бер юк. Мәккәгә килә, хаҗиларга су юк, Муздалифада су юк, Минада су юк. Бу шуннан куты алынып кайта. Һәм бу моның йөрәгенә үтеп керә хатын-кызның. Ул инде кайгырта, балаларын күз алдына китерә. Шуннан соң бу иң яхшы инженерларны чакыра. Иң яхшы архитекторларны чакыра. Бу 800-нче ел. Миңа ясагыз проектты, һәм смета ясагыз ди. Менә шушы Багдад белән ике арада кая киләләр, кая очрашалар, малларын ашатырга урыннар төзергә кирәк, кешеләрне йоклатырга урыннар төзергә кирәк, сулар, кыюлар казырга кирәк. Һәм Мәккәдә, Минада, Муздалифәдә, Мәккәдә, Мәдинәдә су булырга тиеш дип әйтә. Шуннан соң архитекторлар, инженерлар бөтенесе саный башлый. Һәм моңа әйтәләр: "Әй Зүбәйдә, ди, бу ди күтәрелек бәя түгел, ди. Бу шулкадәр кыйммәтле проект" дип әйтә. Шунда әйтәләр, Зүбәйдә әйткәндәй, кирка белән элек нәрсә белән казыганнар, элек бит машиналар булмаган, килеп казып китергә. Кирка белән казыганнар. Менә бер кешенең кирка белән бер тапкыр сугуы бер динарга төшә икән, ди. Мин аны ди бары казып ташакмын, ди. Һәм шуннан соң кыюлар казый башлыйлар. Кыюлар казый башлыйлар. Һәм Мәккәдә, менә бу Зүбәйдә кыюлары дип тарихка кирип кала. Бу иң тарих, ислам тарихында иң зур су садакасы була. Бөтен юлда кыюлар казыйлар. Һәм җәмәгат нәрсә ике канал төзәтә. Мәккәдә ике канал төзәтә. Беренче канал белән су канал ясый. Менә канал элек торбалар булмаган бит. Су канал белән Мәккәгә килә 40 километр. Уйлап карагыз, тошны казытып, моннан су булган жерден Мәккәгә су агып килә. 40 километр, ә икенчесен Гарафа, Муздалифа, Мина җирләренә китерә, ансы 30 километр була. 30 чакрым. Уйлап карагыз, нинди каналлар казыта. Һәм менә бу проектка 6000 килограмм алтын китә. 6000 килограмм алтынны җибәрә, менә шушы суларны китерер өчен әйе. Әле әйтәләр, 100 ел элек Мәккәдә бу каналлар эшләде дип әйтәләр. Аллаһу акбар. Мин инде укыгандан гына беләм. Шуңа күрә уйлап карагыз, 1000 елдан артык халык Зүбәйдә суларын эчте. Алланың рәхмәте аңа күпме әҗер савап барды. Шуңа күрә газиз кардәшләрем, су садакасы. Чөнки кешегә иң кирәк нәрсә су, ул һәр вакыт булды. Хәтта үлгән әти-әниеңнең рухына да садака бирим дисәң, суны сулата бирергә була. Имам Ахмад риваят кыла, Сагыт ибн Губада исемле сахабаның әнисе үлгәч, "Килә я Расулуллах" ди. "Әнием өчен садака бирә аламмы?" ди. "Әниемнең гынахлары кичерилсен, әҗер булсын" дип садака бирә аламмы? Ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм: "Бирә аласың" ди. "Фәйә садакати афдал?" "Әнинди садака бирим" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Су садакасы" ди. Су садакасы. Хәтта бүген
Жамағат көп ме қардашларымыз, ғараб иллерінде көребіз, Африка иллерінде қиылар қазыталар, әлхамдулилла сулар кетіралар, ауылларға су кетіралар, хатта өзім пайда Кувейттамы базарда жүргенде тамағым кетті, бүтін жерде су сатыла, су үзлеп ерейм, ішерге қарым, бір қиы тұра. Сап салқын іште холодильник іштеп тұра, кімдір тұтырып тұраны, суны іштім де бисмилла айтып, қарым жазылған, әтиімнің рухына дұға қылынды деген, әтисінің есімін жазып қойған. Кімдір шушы проектін ішлеген, қиы ішлеп тұра, бүтін күші әтесіне дұға қыла. Нәшіңе көре жәмеғат, бүгін де кімдір әбейлерге су кетіртіла, кімдір мына біздің ифтарға қардашларымыз су кетіртіп тұра, әлі бүгін де бар ауылда, яки линиясы шіріп біткен, яки су башнесі жемірлі біткен жерлер бар. Шыңа көре жәмеғат, көп кішіге хүкіметтен күтіп отыруына түгіл, ә ауылының егітлері жиылып та шушы су садақасын бере алалар. Чөнки күн сайын ерте білен тұрып, кімдір бит юа, шайын қойып шайын іше, асауап кімге бара, бұл суны кім кетірген шоңа бара. Шоңа көре Раббым Аллах бізге хайырлы ізгі ішлер ішлеп, Алла Тағаланың мына шушы берген суларының қадірін біліп, шоңа шүкір етіп, шоңа рахметлі болып яшарға насип етсін. Сусыз жәмәғат су ішмеші өлесің. Юынмасаң бітесің, жеріңі, орыныңы су білен чистартып тұрмасаң, жәмәғат бір нәрсе де шей алмайды. Шоңа көре Аллах Тағала енді шушы қадірсіздіктері бізді ғафу етсін, һәм бізге шүкір етерге насип етсін. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Әзіз қардашларым, Аллах разы болсын, мына екі ғана сөз айтып кетем, біздің күн сайын қорқып-қорқып башлаған едік, ифтарларымыз бара. Әлхамдулилла, күн сайын 500 кішіге табын әзірлейбіз, 4 қазан ризық піше, Аллах разы болсын. Бір тиын мәшіттен шығармайшы, мына қар күні біздің қардашларымыз келіп сатып ала. Башлағанда 3 күні біз сатылған еді, бик қорыққан едік. Құрасың шул қорқу себеплі дұғалар да қыласың, әлхамдулилла көп етіп, Алланың рахметі міне әкірінгіне қызып, егітлеріміз бірем-бірем келіп, біз ярты күнді алабыз, біз 5 кіші жиылып алабыз деп, әлхамдулилла біздің енді 2-3 күн әкін қалды, ақырда ғана қалды, шоған көр Аллах разы болсын, міне шушы әзірлеген үшін де бик көп тырышалар, чөнки 500 кішіге әзірлеу, 500 кіші артымнан жиыштыру, шөплерін төгу, шулай бит, орындарын әзірлеу, әлхамдулилла бұл кішкене іш түгіл, шоған көр бүтінісі кімдір мен кіріп рахмет еткеш, хазірет мейтен, мен сенің кібі қонақ қына. Мен мұнда бір нәрсе ішлемейм, келем де, сіздің білен бірге шай ішем де, шайып бейтем. Міне, Алланы рахметі елсін, ұйыштырған, тұрышқан, күшін күрткен бүтін қардашлары біз Аллах көруші. Аллах көруші, жан көр Аллах бүтінісіне де әжірін берсін, сауабын берсін, хам ақырға қадар шушы мәжлісләребізді дауам етіп, Аллахның ризалығына ерішерге насип етсін. Инна Аллаху ва мәләйкатаху юсаллуна аля ан-наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. Раббана ла тузигъ кулубана баъда идз хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахма, иннака антал ваххаб. Аллахумма аинна аля дзикрика ва шукрика ва хусни ибадатик ва قنا غضب النار وأقيموا الصلاة.